Сәлеметсіздер ме? Тақырып кеңестік тіл білімі. Бұл дәрісте біз кеңестік тіл білімінің негізгі зерттеу міндеттерін 20-30 жылдардағы советтік тіл біліміндегі бірнеше лингвистикалық бағыттардың, сонымен қатар кеңестік жаңа тіл білімінің қалыптасуындағы академик Мардың рөлі туралы сөз қылатын боламыз. Кеңестік тіл білімі бұл кеңес өкіметі жылдарында қалыптасқан тіл білімі. Кеңестік тіл білімі революциядан бұрынғы орыс тіл білімі дәстүрін жалғастырды. Бұлар әртүрлі мектептер мен бағыттар болғанымен, кеңестік тіл білімі бірыңғай методологияға, яғни маркстік философияға негізделді. Кеңестік тіл білімінің тілдің әлеуметтік табиғатын мойындай отырып, тілдік қарым-қатынас құралы, сананың шындық өмірдегі көрінісі деп таныды. Кеңестік тіл білімі бастапқы кезден тіл теориясын, тіл құрылысының практикасымен тығыз байланыстырылып қарастырылды. Кеңес өкіметінің алғашқы жылдарында бүкіл халықпен бірлесе отырып, елдегі сауатсыздықты жою, жер-жерден мектептер ашып, оқу орындарына қажетті оқулықтар жазу, өзіндік жазу жоқ, елудей ұсақ халықтардың өз тілдерінің дыбыстық жүйелерін жасау, соған лайықты жазуларының болуына, емлелерін қалыптастыруға жәрдемдесті дейді. Николай Яковлевич Мар 1930 жылдары тіл туралы жаңа ілім деген еңбек жазып, өз қадамына революциядан бұрынғы Үндеуропа тіл білімінің кеңестік дәуір талабына сай қайта қарап, Үндеуропа тіл біліміндегі сол кездегі қайшылықтардың, тоқыраушылықтардың біразын дұрыс көре білді. Бұл бағыттың буржуазиялық елдерде бірсыпыра мәселеде нәсілдік сипатта болып, отар елдер мен ұлттарды, олардың тілдерін кемсітіп қарайтындықтарын ашық айтты. Бірақ осысын келе-келе салыстырмалы тарихи тіл білімінің пайдалы жағынан бас тартып, тіл біліміне марксизмге тән емес дөрекілік, асқақтаушылық, менмендік әуенін енгізген болатын. 1960-80 жылдары салғастырмалы тіл білімі қарқынды дамыды. КСРО-ның көпұлтты жағдайында орыс тілімен және кейбір батыс Еуропа тілдерінің ұлттық тілдерді салғастырып оқыту тәжірибесі халық мәдениетін, тіл мәдениетін арттырудың тиімді жолы ретінде қарастырылды. Жалпы бағыттардың бір ретінде лексикологиялық зерттеулер елеулі жетістіктерге жетті. Әр түрлі тілдерге қатысты атау теориясы, оның негізгі принциптері, сөз мағынасын және түрлерін зерттеу, айталық Ахманованың, Смирницкийдің, Степановтың тағы басқа сол кездегі екі тілді сөздіктері, сөз жасаумен фразеология теориясының қалыптасуында кеңестік тіл білімінің жетекші рөл атқарған Виноградов, Земская, Винокурдың тағы басқалардың еңбектерін атауға болады. 20 ғасырдың екінші жартысында Ресейде де структурализм бағыты дами бастады. Тілдің таңбалық жүйесінің негізделген тіл элементтерінің құрылымын сипаттап зерттеуде математикалық тәсілдерді қолдануға тырысатын бұл Гактың, Звегинцептің, Степановтардың тағы басқалардың еңбектері дамыды. Дегенмен 1970 жылдан бастап кеңестік тіл білімінде структурализмнің ерекше ғылыми көзқарастар жүйесі ретіндегі мәні әлсіреп, жалпы тіл теориясының құрамында қалатын анықтала бастады. 1950 жылдан бері қарай халық шаруашылығындағы маңыздылығына байланысты қолданбалы тіл білімін дамытуға зор мән берілген. Кеңес өкіметі тұсында қазақ тіл білімінде де дәл сол өзгерістер болды. Біздің қазақ жазуын тарихында білетін болсаңыздар, Байтұрсынұлының төте жазуын ұсынуы, одан кейін оның бір уақыттарда латынға ауысуы, көп ұзамай кирилл әрпіне ауысуы, бұлардың барлығы саяси астарлы әрі тілдің қоғамдағы жағдайменен біте қайнасып дамуының бір көрінісі деп тануымызға болады. Математиктермен, кибернетиктермен бірлесе отырып, ғылым мен техниканың әр саласындағы ақпараттық бағдарламалар жасау, хабарларды өңдеудің автомат жүйесін, машиналық қор қалыптастырудың жұмыстарын іске асырған болатын. Бұған әрине Апресян, Караулов, Марчук
сияқты тағы басқа ғалымдардың атын атауға болады. Айталық, Марчуктың компьютерлік лингвистикаға байланысты еңбектері дәл қазірде өте актуалды болып саналады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар.